Ақмола облысында бұл шегіртке қалың 580 мың гектар алқапты зиянкестерден арылту қажет болып тұр. Әсіресе Есіл мен Жарқайың аудандарында итальяндық пру шегірткелері егістік алқаптарына қауіп төндіруі мүмкін. Бүгінде аймақтарға химиялық дәрілер себіліп, алдын алу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мамандардың айтуынша, әзірге зиянкестер жаңа себілген егістікке залал тигізбеген. Бүгін күні енді аудан бойынша аудандарда штабтар құрылған. Штабтарды басқаратын әкімдер, әкімнің орынбасарлары басқарады, облыста әкімнің орынбасары басқарады. Бүгінгі күні мынау дополнительный дейді ғой. Біз қосымша 35 адам жалдап отырмыз, оның машинелерімен жалдап отырмыз. Бұлардың міндеттеріне, бұлар әр сайлар бар, егіндер бар, мынау пастбищелер бар, соның бәрін тексеріп, мұқият тексеріп, кешке келіп, сіздерге жұмысты айтып отырады.